Davaya büyüyorum. Kolların geçince şaşırdım ilk de. Sonra yok gittim. Bak kelesin cagası. Bilmen gelgen Olgasqa ayakpay şapalı. Aydos yedan akisi yedan. Aman canlılaşı. Endi hali pidesin ya. Hani de bırak aşkısı balasınlar da. Bir kız hani pidesine bir kız bular. Ne? Aldan sana. Bunda qarab oturupsa. Mama baba oynayıp. Ağay. Bir gün bitti. Bir yakın yoldaş oldu da. Armiyada tanıştık. Burada can yıkıyor. Yoldaş oldu da. Lastikda dostlar. Екі дос армиядан үйіне қайтады. Біреу Алматыға, біреу Алматы, біреу Шымкентке тұрады. Шымкенттегі дос үйіне келгенше әке-шешесі өліп кеткен біледі да. Сөйтіп соны арақта беріп кетеді. Алматыдағы дос үйіне ояқта жұмыс тауып өзінің жағдайын жасайды да. Сөйтіп Шымкенттегі досы ішіп мас болып жүреді. Bir күні жолда келіп алып құлайды ғой. Бас жарылады да қанын көрген досы есіне түседі ғой. Алматыға барады ғой жаңағы сөйтіп досы газет оқып отыр. Досы туалетте газет оқыдың. Күйме болғатқан жоқ қой. Газет оқып отыр дейді да. Газет оқып отыр дейді да. Сөйтіп досы келеді дейді да. Сөйтіп көмектесші анау мынау десе қарамайды дейді жаңағы досшы. Олжасы. Жылдан далаға шығып барып этаждан құлайын деп отқан кезде бір екі бала ұстап қалады дейді да. Сөйтетін жаңағы екі бала айтады ғой. Бір банкті тонайық дейді ғой. Банк тонайық дейді да. Саған бір қап, маған бір қап ақша дейді да. Бір банк тонайды дейді да. Бір қап жаңағы екі бала, бір қап жаңағы бала алады ғой. Сөйтіп Шымкентке келіп жаңағы өзінің жұмысын жасап мықты болып кетеді. Сонымен үйінде бір күн кемпір келеді ғой. Кемпір келеді да. Балам үйінде сужанка осы істейін, анау мынау дейді. Бопсы дейді. Үйінде жұмыс істейді. Bir gün bir bala үйленбекші болды да. Жаңағы кемпір айтады, қыз таппайды да жаңағы. Сөйтіп кемпір айтады, маған менің бір қызым бар, көрсей дейді да. Көреді жаңағы әдемі қыз дейді да. Жаңағы үйленеді дейді. Сөйтіп жаңағы үйленген екен Алматыдағы досы шақырады ғой. Сөйтіп Алматыдағы досы келген кезде сөз берме дейді ғой. Сөйтіп жаңағы Алматыдағы досы келеді. Қолына бір қатар түсіріп сөз бермейді дейді да. Сөйтіп жылдам кетеді де, барып микрофон қолына жұлып алады да, тамағанша сөйтіп айтады да. Сен сол кезде келген кезде мен саған қаямадым дейді. Мен ол кезде жылап отырамын, сөйтіп газет сұрамадым дейді да. Сен бір балдармен банк тонадың дейді да. Банк тонаған мен солтүстіктің банкым дейді да. Сен жаңағы көмектескен екі інім дейді да. Сен үйленіп жатқан, сен үйінде жүрген менің анам дейді да. Sen үйленіп жатқан қарындасың дейді. Бәрін өсіп берген болды. Ya anekdot açtığında Lan громкость söyleyeyim давай. Süte degende ayelin alına gele degende ayelin kökreğine yek kol koydu. Ben tövbelerim. Koşar. Bugün daha aşık gele degende ben tövbelerim. Ben ayelin işlerime gittim o. Üçüncü gün daha aşık dayanırsa aydasan ayda aydamazsan arenda.
Qasqir endi qo'yani do'ng'iz bola bo'lganda asib ketganda qo'yani shuncha asib ketgan. Jiraf yerini suyib aslida keladi deguncha biroz vaqt asib ketganda endi o'ngay emas-ku. Mo'ynadonga mo'ynad. So'men endi aniqsini deb yoqmaydi, yoqsini ham yoqmaydi. Silib araga bunaqa. Қалай сүйіп сөйткен? Енді қайет сүйір тұра беретін. Лағып дейді. Kim qarnashdi? Qarnashdi. İlk tavukta aşk yotqanı. Короче, біреуен сендер сияқты енді өмірге қадам басып келатқан бір тауық болса керек. Екінші тауық уже әбден профессионал болып қалған тауықта. Екі тауық қашып келатқан ғой. Сөйтіп енді бір тауық сендер сияқты енді жас қыздарша енді өмірге қадам басып келатқан тауық қой. Екіншісі де нормально болып қалған тауықта. Ораз қуып келатқан орнынан. Ama жас тауық айтады дейді, бәріміз тауық алады ғой, не аламыз қашқанда десе. Қаша берсей бұзылған деп ойлап қалады ғой. Мақұл ғой. Арғар ұзап. Қазақ, өзбек, орыс болады ғой. Айтыңдаршы мен ауызыма бүйтіп айт. Бір күн дейді. Қазақ, өзбек, орыс қаштық жайырлапты да, бір аралда дейді. Жетін нарып тамақ жұртты. Бір күн дейді, орыс сөйтіп оны бір ай жеген ғой, бір апта жеген ғой. Сөйтіп тағы қарнашқан сөйткенде өзбек аяғын кесіп бергенде оны бір апта жеген. Сөйтіп қазаққа келген ғой кезекші. Сөйтіп қазақ үндемей дейді. Сөйтіп орыс анау дейді. Қазақ деп сөз дейді. Диктер бүгін йогурт жеміз дейді. Йогурт жейміз дейді. Қағатындар, қағат қақпайтындар. Нұрғалиға енді жеп. Қақпайды. Абылай. Йогурт, йогурт. Икебой. Анау, амық. Салғат, білесің ба, амық. Нормально сәтінде. Ладно. Осыма тезіледі. Bitikten nauşnik var mı? Ne kadar nauşnik var? Gel davul. Давай, Улжас, давай. Olacak. Арғарай сегілсең де Sen ortasına öt. Давай, Бура. Мұрат тише ортасынан Секірім Sen
Давай, кетті! Опа! Опа! Давай, Амеле салқамыз бар. Ой, әла секірмегендер. Сайлақ қалды. İşte ya davaya kola maşa oynayayım. Kimdi kolayım kızlar mı? Ben. Kola kasat bana maşa oynuyordu. Kaynamadı. O Murat gidiyor. Kızlar hadi ya oturakşı. Hep sizinle bu oturakşı. Kaç gün çıkardı vurdu. Ya valla niye sıkı? Baba sekirmegen kız. Kızlar sekir. Мырза баста. Неме? Аяғымды соғылыш. Ассалаумағалейкум жамағат. Тамырларыңа тек қана. Осы оқып жатқан класстастарыма бәріне үлкен рахмет айтам. Әрдайым өйстіп достығымыз жоғалмасын. Жоғары оқу орнына түсіп кетейік. Siz bizligim жоғалмай. 10 жыл тұтада 20 жыл тұтада бәріміз бірге қосылып бәріне Әрекет маған. Давай. Әрекет. Құрметті оқушылар, мен сендерге зор денсаулық, бақыт тілеймін. Мына келе жатқан мынау, не таңдау кезінде универге, қалаған универлеріңе түсіп кетіңдер. Грант болсын. Болды. Ал кеп, ерні. құрметті оқушылар. Бүгінгі мереке құтты болсын. Сендерге ұзақ өмір, азамат қайрат, және денсаулық тілеймін. Өмірлерің ұзақ болсын. Бақытты болыңдар. Тек қана алға. Ал бүгінгі бітіруші түлектер оқушыларымыз. Бүгін барлығына денсаулық, барлығына грант беремін және өзінің қалаған универлеріне түсіп кетіп бақытты болсын. Және өз өмірі өз қолында. Алға. Allah.
Короче, мен осы уақытқа дейін сөйлемей келдім да. Сөйлесем жаман болады да. Мынаған сөйлете берсем. Камераға түсірем ба? Құрметті оқушылар, менің класстастарым, достарым, сырластарым, құдайдай қимастарым. Мынау барлықтарыңа бүгінгі мереке құтты болсын деймін. Сосын мынау алда келе жатқан жоғарғы оқу орындарынан әрқайсысын өздеріне қалаған мамандықтың иесі болып, келешекте еліміздің көркеюіне өз үлестерін қоса беріңдер. Денсаулықтарың мықты болсын. Мен барша айтқан достарымның тілектеріне қосыламын. Біз де қосыламыз. Сөйлеймін, мен сөйлеймін ба? Дейміз класстастарым, бауырларым, сендерге бірінші байлық, денсаулық дейді ғой. Сол денсаулықтарыңыз болсын. Ұзақ өмір тілеймін сендерге. Біріншіден мынау бүгінгі ата-аналарға үлкен рахмет, бәрі атсалысып бізге осындай кеш ұйымдастырып берді. Бәріңе бақыт, Алла нұр жаусын. Біздің сөз қысқа ғой енді. Бірінші байлық, денсаулық дейді, бәріңе денсаулық тілеймін. Ақыл тілеймін, алға бәріңе. Бүгінгі мейрамдар құтты болсын. Және де менің класстастарыма тек қана бақыт, тек жақсылық, әрқашанда жүздерінен күлкі кетпесін. Енді алда келе жатқан жоғары оқу орнына өз қалаған мамандығына конкурстан жақсы өтіп, грантқа түсіп, ертең қуанышымызды тағы да бөлісейік, бір-бірімізбен. Осы арамыздағы достық әрқашанда жалғасын. Ертең болашағымыз да осылай достасын деген тілектеспін. Тек қана жақсылық қой, айтарым сол тек алға. Құрметті достарым, сендерді всегда жақсы көремін. Ақышым осылай өміріңізді ешқашан ұмытпайық. Интернетте болсын, соттармен болсын, всегда хабарласып тұрайық. Бірімізді сағынайық, әлі біріміздің қадірімізді енді білдіреміз. Сағынып жатыр. Бақытты болыңдар бәріңіз. Роза, сен қатты сағынам мен. Қазақстан, Dinara, rahat mı? Rahat mı? Ты платочки варил! Роза тұрған, Роза жүрші. Ажар!
Ramazan aka. Mende yok mu onday? Aybek qara bu. Ya kiye berdirsiz kelib, jarang. Ke. Saraya. Ke, tursak ke. Bir bilek koysanlar mı? Listen. Bilek. Acım sana anne. Acım sana. Aldı için.
Su aytam qo'y. Ana turun ko'rsatib qo'ysam. Ana ne Bak ketdi? bak. Odam o'lib ketgan. Nanjis mi? Ağay nanjis pa. Nanjis pa. Sen bispa. Araya ulan abi. Kan денсаулық ne? Денсаулық болсын. Барлықтарыңа бақыт тілеймін. Тоқтаңдар. Тоқта, болыңыз. Тоқта. Ма. Ей. Арақты соқтап.
Barliq tilakka qo'shilamiz. To'xta, mamam. Ag'ay. Barliq tilakka qo'sh, nega qo'shilmaysiz? Alloh. Ay bu çık çıkaralım. Зато если қалады. Yana turingni qarasa. Ay, bak түсіріңізші, өтініш. Bak түсіріңізші. Алып. Duman давай. Bir deyişə. Yasay. Bu altına. Duman давай. Давай Duman. Ruslan лучше. Ey boy. Ciğer oyunu bitmiş. Әркім өзімен өзі. Билейбенді. Біреудің бетіне қарап отырған қызық емес. Біреудің бетіне қарап отырған қызық емес деймін. Don't nobody do it like they do. Fizmat NATO. Fizmat NATO.
Ya temir tabayakta ya. Temir. Ya mağanak beni versin. Endi bari tistepsizlarda endi ana tistepga Qara, 1 2 3. Ağay dedik diye atlastanızsın. Adalet oturup oturacağım böyle. Aman ağay. Hayır gidin canım.